Assalamu alaikum. Алаш елі. Менің атым Бақытжан Паттаев. Биылғы 2020 жылы 17 мамырда тұңғыш тойланғалы жатқан қазақ қыздары күнімен барлықтарыңызды құттықтаймын. Біздің қазақ апаларымыз, батыр аналарымыз Мәншүк Мәметова, Әлия Молдағұлова, Роза Бағланова, Бибігүл Төлегенова апаларымыз, қазақтың қыз жібегі Меруерт Өтекешева апаларымыз, осыларға еліктеп, біздің кейінгі осы жастарымыз, жас қыздарымыз осындай батыр аяулы ана болуын, осы қазақ елінің ару қыздарын шын жүректен құттықтаймын. Сол мейрамдарыңызға қарсы Күләш Ахметованың бір шумақ өлеңін оқып берейін. Қазақ қызы. Көрмедім мен осындай қайраткерді, басқар десе басқарды аймақты елді, бесігінде тербетіп үйінде ұстап, айда десе комбайн айдап берді, қорға десе отанды басын тікті, атын жазып кітапқа асыл түпті, қазақ қызы жасаған ерліктерге қайран қалды бас асау ғасыр тіпті. Ұға білген мезгілдің кезеңін кең, өлең жазса өрнекті сөзі өрлеген, күте білген ақылмен азаматын, қиындыққа сабырмен төзе білген. Білінбеді биікпен алысталса, үндемеді бәйгеден қалыс қалса, қалпағы бар жігітке шаң қаптырған, қазақ қызы бұрқанып намыстанса, ел анасы баулыған батыл ұлан, ерлігіне бермеген жақыны мән, бас жүлдені алады жарыстарға қатыстырса, көркінен ақылынан. Ғылымы жоқ меңгеріп бой ұрмаған, ұлылықпен қозғаған ойын қоғам, қазақ қызы қазақтың мақтанышы, ерлігіне ескерткіш қойылмаған. Қазақтың ару қыздары алда келе жатқан мейрамдарыңызбенен